Ошке, биринчиден Алматыга кош келипсиз. Кош көрдүк. Астанада, эл ордамызда бир катылышпасам бир 10 чакты жылдай турдуңуз го? Иә. Не себепти коңсуз аударбадыз? Купия болмаса. Энди купия дейтинде купиясы жок. Астанада 10 жылдай турдук, окудук. Бакалаврда, магистрда сол жерде окудум мен энди. Евразия Улттук Университетинде сүйүп сол жерде калып койдук. Бирок кейин үйлүп аранды болгондон кийин баарыбир ал кезде бойдак кезде чечимди өзүң кабылдай бересиң го, кай жер унайт, кай жерде жакшы деген сыяктуу, кай жерде оюн соок дегендей. Кейин үйлүп аранды болгондон кийин мынау балдар кичине өскөндөн кийин агайын туустун ортосунда болсун деп мен өзү эр жигиттин 3 жорту болсо, 3 жортун баарлыгы осы Жетисүү өңүрүндө конус тепкен. Агайын туустун ортосунда энди казак болгондон кийин алардын той томолагы бар, өлүм жетими бар, сондай бир жерде бир кызмет көрсөтүп, төбө көрсөтүп жүрмөгөндөн кийин о туустук ыңгайсыз. Астанада жүрсөң оган үнөмү келе бере албайсың. Сүйтүп өзүм таанымайтын бир туустарым пайда болду. Энди көрмөгөн балдар дүйнөгө келип жатыр дегендей. Жалпы өзүмдүн өмүрүмдө да мен өзү бала күнүмдө етене бир туустук карым-катынас билмейм неге экенин. Энди үлкөндөрдөн сурасаң оган бир толукканды жооп да бере бермейди го. Онун үстүнө бизге баарыбир баласын актагысы келбейт ата-ананын ким неден кате кетти деген сыяктуу. Кээде бир араласпаган туустарымыз да бар да. Әлгі туғанда қуанбаған өлгенде жыламайды дегендей, осындай бір ағайын туысының тойы болып жатыр, сен неге ол жақта жоқсың деген сияқты сұрақтар болған кезде, енді мен ол адаммен көріспесем, ол адаммен бір дәмдес тұздас болып, барыс келіс, алыс беріс болмағаннан кейін, оның қуанышы қуаныш емес сияқты болып қалады да. Оның жанында бір танымайтын бір адамдардың тойында жүресің. Дәл сол нәрсе өзімнің бала күнімде басымнан өткен нәрсе, сол бала шағымда болмасын. Эң әуелі негізгі ниетім сол ата-анама бір табан жақын болу. Енді Астана мен Талдықорған мен Алматының арасы қазір 2 сағат қой. Солардың қызметінде болу, бір шақырғанда жылдам жетіп бара салу деген сияқты. Сол мақсатпен негізгі ниетім осы ата-анама туған-туыстың ортасында болу деген мақсатпен көшіп келдім. Жәке, қателеспесем, сіз 1991 жылысыз. Иә. 2021 жылда мен келді. Бір 30-ға келдіңіз ғой, былайша. Иә, иә. Қалай ойлайсыз, бір орда бұздыңыз ба? Енді орда бұзу дегеннің өзін әркім әртүрлісіне деген ғой. Кейде осы, иә. Кейде алғашқы тырнақалды туынсын шығарып, кітабын шығарып жатқан құрбы-құрдастарым шығармашылық кешін беріп жатады ғой енді. Сол кезде аға буындар барып тілек айтып жатады. Міне, 30-ға келіп орда бұзып жатсың деп. Біреудің ұғымында сол 30-ға келіп концерт беру орда бұзу болып саналады да. Кейде той томалаққа барсаң әбден сүрленіп кеткен бір бойдақ жігіттер үйленіп жатады, сол кезде туған туыстар тілек айтып жатады ғой. Міне 30-ға келіп орда бұзып, отау тігіп жатсың, бұйырса 40-қа келіп қамал ал деп. Енді орда бұзу дегеннің мағынасы осындай болса, онда ордаң тасталған шығар. Ордаң тасталған шығар деп ойлаймын, бірақ кішкене сөздік қорымызға енді сол бір жаугершілік заманда енген мақал шығар енді 30-да орда бұзу, орданы бұзу, жаудың қамалын қирату деген сияқты. Қазір бір нәрсені қирату, құлату емес, бізге қолымызда бар нәрсені ұстап қалудың өзі ерлікпен пара-пар болып қалды ғой. Мәселен, отбасыңды сақтап қалу, жаңағы өзіміз жоғарыда айтып өткен туыстық қарым-қатынас сақтап қалу, сол ағайын жұрттың қызметінде бола білудің өзі ер жігітке үлкен салмақ. Әйтпесе енді ұлттық деңгейде ойлайтын болсақ, кешегі мысалы алаш арыстарының жанында біздің істеп жүргеніміз енді ұятты дүние ғой. Енді мысалы былай қарасаңыз, алаш партиясын құрғандар, оның идеясын уағыздағандар былай қарасаңыз 20 мен 30-дың арасындағы жігіттер екен. Енді алдыңғы буындар 40-тың 40-асынан енді асқан жігіттер бар. Оян қазақты жазғанда Міржақып енді 24-те болыпты. Әлімхан Ермековтер жаңағы көрші елдерге кіріп кеткен қазақ территориясының біраз жерлерін Лениннің алдына барып дәлелдеп шыққан жасы 25 жаста екен. Енді біз оның жанында Никоновқа Инстаграмнан ғана пост жазып шектеліп отырмыз ғой, дәлелдеп шығу былай тұрсын. Енді ол жағынан ұлттық деңгейде есептейтін болсақ, ол жағынан ұяттымыз енді. Керемет бір орда бұзып қиратып жатырмыз деп айта алмаймыз. Ал енді жеке өзіңнің мансабыңа, карьераңа келетін болсаң, айтысқа байланысты жеке өмірдегі ауыз толтырылып айтарлықтай бір жетістіктерге жете алдым деп айта аламын. Сол сіздің бір иман таразыңыздағы орда бұзудың бір дәлелі қайсы сіздіңше? Енді халық өнердегі жетістігімізді былай да былай естіп біліп жатыр ғой енді. Жалпы менің әкешем өзі бір білмеймін мен, жалпы менің ғана емес, осы біздің заманында осы кеңес одағының тәрбиесін көрген біраз кісілердің ата-анасы осы дүние жинауға жоқ болған ғой енді. Сол кеңес одағында бір кереметтей қызметте отырып
сүйтип байыган адамдар болмаса, карапайым халык айтөр кайгысыз ишкен кара сууга шүкүр этип отура беретиндердин катарынан кой барлыгы. Биздин акешлерибиз өсүп дүйнө жинамапты. Энди өнөр адам болгондон кийин үйгө келинди кетинди конак бар, сухбат алуучулар бар, барлыгы бар. Сонда акешем мен айтыстан келип жатырмыз, жүлдөлүү болуп жатырмыз. Үйгө конак чакыра коёюн десең, жанагы ар отур, бери отурдун үйү. Сонда бир эски бир үйдө турдук. Сүйтүп биз энди жаңа акешибиз немерели болгондон кийин биз барабыз, абыр сабыр болот. Сүйтүп не болсо да осы эр жигиттин бир миндети үй салуу дейди гой энди. Сүйтүп акебиздин 60 жылдык курметине не чыгармачылык кеч өткөзө алмадык. Жоспарымда айтыстын ардагерлерин чакырып бир үлкөн айтыс өткөзүү жоспарымда бар эт. Бирок ал да мына карантинге байланыштуу өтпөй калды да. Сүйтүп аяк астынан прораб болуп өзүм курулушчу болуп, эки кабаттуу үйдү салып, азыр колум босоп отурган болсо шыны керек. Айтпесе телефонун экинчи жагынан ойбай ана жакка, мындай мына жакка кырпыш деген сыяктуу әңгімелерин енді ғана арылып отырмын. Сол бітірген бір жұмысым, өзім әйтеуір марқайып айтатын бір жұмысым, әйтеуір әкешім көзінің тірісінде бір ханның сарайындай болмаса да, үлкен бір шаңырақта тұрса, әркім көргісі келетін арманы ғой енді. Сол жұмысты бітіріп, иығымнан бір жүк түсіп жеңілдеп қалдым. Ауыз толтырып айтамын мысалы осыны. Жәке, осы сізге қатысты тағы бір айтылатын бір қызық деталь. Жандарбек 1989 жылмен осы 2011-2012 жылға дейінгі бүкіл айтысты жатқа біледі екен деп айтады. Осы қаншалықты рас? Енді әлгі көрінгеннің бақшасында піспейтін, көрінгеннің уысына түспейтін дегенде, біздің үйде хабар мен ұлттық арнаның архивінде жоқ айтыстар бар. Оған әкем өзі айтысқа барған кезде қасына операторын өзі ертіп барып ақшасын төлеп, сол айтыстарды өңір-өңірде өтетін айтыстар енді сол облыстық телеарналарда ғана қалып қояды ғой. Сол айтыстарды жеке оператор жалдап, кәдімгі видео таспаға түсіріп үйге алып келетін. Сол айтыстардың барлығы менің қолымда бар. Әлі күнге ешқайда жариялаған жоқпын. Сол айтыстардың барлығын мен жатқа білемін. Бір бабыма келіп, қолыма домбыра беріп, алдыма бір жаңарханның қымызын қойып қойса, енді Қырымның қырық батырындай болмаса да, екі тәулік жырлап беруге бармын мен сол айтыстарды. Өйткені бұрынғы айтыстар әлгі жаттайын деп емес, өзі бір жатталып қалатын айтыстар еді ғой. Ол жақтағы өлеңнің поэтикалық қуаты, уәждесуі, халықтың ықыласы енді керемет еді да. Соны көріп жатып, ұйықтап кететінбіз, соны көріп жатып, оянатынбіз, құлағымызға кәдімгі сіңіп қалды. Айтпесе, мысалы, лашыңғыс дуадақты аңдиды екен, сырда табиғаттың әр қилы екен. Мынау өлеңді айтып отырған кезде адамның көзіне 3D форматта елестейді да мынау. Лашыңғыс дуадақты аңдиды екен дейді. National Geographic-тің бір видеолары бар ғой. Лашыңғыс дуадақты аңдиды екен, сырда табиғаттың әр қилы екен дейді. Ілуге жақындаған лашынның дуадақты әл көзіне саңғиды екен. Айтыста байқамасаң сол секілді қапыда кеткен ағын қалғиды екен дейді. Енді осындай шумақтарды қалай жаттамайсың? Немесе үнді мұхит астында тас бар екен, талайлар табамыз деп кірген шығар. 91-де туылған өрендерге берілген компьютер бір бел шығар. Келешегің керемет болсын десең, білімге ұл қызыңды бірден суар. Ұлыңды ұйқы, қызыңды күлкі басса, болашағың болады жынмен сыңар. Қарағай найзорына қалам алған ішінде бір абылай жүрген шығар. Маңдайынан сипасаң, өрендердің таңдайынан төгіліп жырмен шығар. Айтыстағы арғымақ жыр алам ойнақ, жанымның жайлауында салады ойнақ. Алдыңа алып ұшып келгенімде сөйлемен жайдақ судай жадағайлап, жетісу жәннат төлкем жұмақ мекен, қазаққа құтты қоныс адал аймақ, ассалаумағалейкум алатауым алаштың аспанында ала байрақ дейді. Немесе қай жылғы кімді цитиріп жатырсыз қазір айтып отырсаңыз? Бұл Дәулеткерей Габылдың мысалы айтыста кіріспесі. Жаңағы айтып отқан Меліс Қосынбаевтың шумағы. Мысалы Оразалы мен Меліс-тің айтысында Оразалының Меліске жай ғана бір қазақ қалжыңмен айтып жатқаны ғой. Доп домалақ ағамен авторы жоқ арыздай дейді. Дом қазір біздің айтыста сен экспоның шар сияқтысың, бауырсақ сияқтысың деп айтып жүрміз ғой енді. Авторы жоқ арыз, дөңгіл домалақ арыз деген баяғыда болатын еді ғой. Доп домалақ ағаммен авторы жоқ арыздай, нәзіктігің қайыңдай, алыптығың аюдай, мадағыма мастанып жарылып кетпе қауындай, жайылып кетпе қамырдай, сізгенді кезек ұсынам құдағидың сыйындай, қуырдақтың майындай дейді да. Не деген сөздер, мына төгіліп келіп жатқан кезде бұл кәдімгідей өзінен өзі жатталып қалатын шумақтар да. Немесе
Ассаламу алейкум, мейлі саға амандықтан өрбісін айтыспаса дейді. Сумен емес бапталған сұлыменен сізде де жүйріктіктің бар нұсқасы. Әшірекей өрнек салған біреудің өлеңнің сіңір сауса қарт ұстасы дейді. Енді бұл қазақ сөздің қадырын түсінетін адамдарға бұл керемет маржан сөздер ғой. Мысалы жаңа мейлі сағамыздың жасамыз алтын болса жастар жақ, жастарға жарқырайтын басталды уақыт. Құмаршығын өлеңнің құмнан қазған ақындар қалмас сірі аштан қатып, тұяғы тасып атқан тұлпар болсаң алшапшы ақтозаңды аспан қатып. Айтыстың апанында өсіп өнген жас бөрілер көбейді жалақтаған, ақшулан арландарға еліктейді алқымнан тарпа бастап тамақтаған, тоқтыдай өңгеріліп кетіп жүрмей көкжалдың сауырында салақтаған дейді да. Енді қараңызшы, анау бөліп отар қойға бөрінің тигені, ішінен біреуін сүйретіп алып бара жатқаны, бұл шын мәнінде бойында қазақ қаны бар азаматтың делебесін қоздыратын сөздер ғой. Осындай бір образды ойлар, керемет көркем сөздер жастайымыздан жаттап өстік. Бұл айтыс менің айтыстағы карьерама үлкен кәдімгі азық болды маған. Жалпы айтысқа мен бір үлкен бір махаббатпен келдім да. Бір ынтамен, ыждахаттылықпен дейді ғой. Маған ешқашан егер сен жақсы айтсаң, машина аласың. Егер сен жақсы айтсаң, алтын домбыра аласың дегенде, әлі күнге дейін маған ондай ақыл кеңес берілмепті. Біз мысалы баламызды оқытқан кезде айтамыз ғой, мектепті жақсы оқысаң, сен президент боласың, мектепті жақсы оқысаң, сен ақша табасың деген сияқты. Ал менің айтысқа келуіме, мысалы бір киноларда бар ғой, бір бала бір адамды жаңағы жетімдер үйінен алып шығып, оны дайындап, бір миссияны орындау үшін орманға жібере салады ғой. Сол сияқты мен бала күнімнен кәдімгі қалыптастырып, құлағыма жаңағындай батырлар жыры, айтыстардың барлығын құйып, айтыстың орманына жібере салған бір іспесіз адаммен жүрген солдат сияқтымын да мен. Сөйтіп, айтысқа бір үлкен махаббатпен келдім. Көп жағдайда, мысалы, кейде айтысқа өнерге кімнің қалай келгенін қарасаңыз, мысалы, айтысқа мынандай жолмен келген ақындар да бар да. Ол құдалықта асаба болып жүреді. Екі ауыз сөздің басын әдемі құрайды, сатира, юмордан азмаз хабары бар. Мен айтысқа шығайын, жеңілсем жеңіле салайын, бірақ түрім раскрутка бола берсін телеарнадан. Ертең айтыстан алмаған ақшаны мен құдалықта гонорарымды көтеріп аламын деп жүретін әлі күнге дейін сондай ақындар бар. Ол айтысқа бір адалдық деп ойламаймын мен. Немесе біреуге пародия жасау арқылы айтысқа келіп қалған ақындар бар. Мысалы үлкен аға буынға еліктеп пародия жасап өзі де айтысқа шығып айтыскер ақын болып кеткендер бар. Тіпті айтыс тарихында сахнаға шай құйып жүрген қыздардың келесі айтысты айтысып жүргенін көрдік. Мен әйтеуір айтысқа келген кезде осындай аға буын ақындарды жаттап айтысқа бір үлкен махаббатпен келдім. Тіпті өзім қатыспайтын айтыстар болса да әлі күнге дейін есімде Серікзат Дүйсенғазин ұстазымыз ғой, жақсы біледі. Сабақты тастап пласкартқа билет алып айдыладағы анау бір ауылда болып жатқан айтыстарды барып залда отырып көріп отыратынбыз. Сонда Серікзат ағамыз отыратын, сен дені сау ма, сабаққа келмейсің ба, нең бар сен олай істе, өзің қатысып жатқан жоқсың. Сонда айтысқа деген махаббат қой енді ол жерге алып бара жатқан. Сонда бір ыждахаттылықпен келдім, содан кейін де маған оңай жатталып қалған шығар деп ойлаймын. Ал жаке, қазіргі айтыстарды жаттайсыз ба? Жоқ, қазіргі айтыстарды жаттамаймын. Қазіргі айтысты жаттау былай тұрсын, мен есік алдында айтыс болып жатыр десе далаға шықпаймын қазір. Білмеймін, ондай бір әлгі Нұрлан Мұсайыптың айтатыны бар еді, құлағым қотыр жырдан жауыр болды, құланның тасқа жаған тұяғындай деп. Ондай бір біздің буын, айтысқа келген біздің буын, осының ішінде мен өзімді де қосып айтып отырмын, біздің буын өте бір болбыр буын болды. Мысалы айтыстың алғашқы легінде енді Әселхан апаларымыз, Әсия апаларымыз, Қонысбай ағаларымыз шықты ғой айтысқа. Ол кезде халық айтысқа қол соққан жоқ. Ол кезде халық адамның, өнер адамының шапан киіп домбыра ұстап шыққанына қол соқты. Өйткені соған шөліркеп қалған, әбден кеңестік идеология сіңіп қалған халық еді ол кезде. Ал сол жерден жаңа Әселхан апаларымыз ситуацияға байланысты суырып салып, төрт қатар өлеңді айтып жүрген кезде дуылдап тұрып, Ленин сарайы керемет қол соғатын. Кейін айтыс сұрыпталды, халықтың да талабы күшейді деген сияқты. Бегарыс ағаларымыз, Мұхамеджан ағаларымыз, Аманжол ағаларымыз, Оразал ағаларымыз шыққан кезде бұл айтыстың шын мәнінде алтын дәуірі болды. Өйткені әрқайсы жаңалық болып келді айтысқа. Әрқайсы өзінің туып өскен өңірінің мектебін дамытты. Тіпті олардың өлеңдері газет бетіне түссе,
авторын көрсөтпөсө де, анын сөз саптоо стилинин ким экенин аныктап алатын да айтты халык. Ал биздин заманыбыздагы айтысты карасаңыздар, синонимдес шумактар. Бәрі синонимдес шумактар. Мысалы мен Айнур Турсунбаева айтуым мүмкүн. Айнур сен автосалон экенсиң, анау мына, анау мына деп экинчи жагын чыгуу мүмкүн. Дәл сонун автосалон эмес энди ал жерде не деп мүмкүн? Машинага катышты бир нерсе айтуу мүмкүн да. Бәрі синонимдес шумактар. Тилге катышты проблема айтсак да, өңүн айналдырып, тонун айналдырып айта беребиз да. Айтылып жаткан идея бир. Ал айтыстагы негизги ар акындын өзүнүн идеясы болу керек кой. Бәрінің бірдей ойлаған, ешкімнің ештеңе ойламаған дегендей, бәріміз бірдей ойлайтын болғандықтан бір сарында айтыстар. Бұл проблеманың бір төркіні неден енді? Сіздің ойыңызша? Бұл проблеманың төркіні айтысты жіті талдайтын адамдар жоқ. Осы қателеспесем, енді бәлкім арғы-бергі тарихта болған шығар, сіз бір әкеңізбен айтысқан ақынсыз. Иә. Енді ол айтыста бір әзіл деп айттыңыздар ғой, енді бұл айтыста мамамыз жеңді дегенде. Иә. Бірақ дегенмен сіздіңше сол айтыста кім жеңді? Уәжге келетін болса, әкем жеңді. Егер уәждесіп, каждый кім қай жерден ұрды, кім қай жерден ұтылды деген есептейтін болса, соңында жаңағы екінші әйел алып беремін дегенде сен айнып кеттің. Биліктің адам екенің осыдан көрініп тұр ғой деген жерден нүкте қойып тұр ғой. Сол жерде егер уәжбен есептейтін болса, әкем жеңді. Жәке, сіз бір айтыскер ретінде әкеңізден астыңыз ба? Айтыскер ретінде қазір адамның танымалдылығын оның инстаграмдағы подписчигімен айтыстағы оның деңгейін алған жүлдесімен есептейтін заман ғой енді. Жүлдесімен есептейтін болсақ, біріншіден біздің әкеміз айтысқан заманда ондай көп машина тігілген жоқ. Машина тігілген жағдайда да әкем оны ала алған жоқ. Біздің заманымыз енді біз тәуелсіздіктен кейін туылғаннан кейін тоқшылық заманда өмір сүргеннен кейін айтыстың демеушілері де көп болды. Біздің бағымыздың тез жануына да ол ықпал етті. Енді қазір айтыскер ақындардың деңгейін оның айтысталған жүлдесімен есептейтін заманда өмір сүріп жатырмыз ғой. Біздің әкеміз айтысқан жылдары ондай бір айтыстың демеушілері де көп болған жоқ. Біз тәуелсіздік жылдарынан кейін атымтай жомарттардың қолдауымен өткен айтыстарда өнер көрсеттік, соған орай біздің жүлделі болуымыз да, халыққа танылуымыз да біраз мүмкіндіктер кішкене жеңілтейді бізге. Ал айтысқа келген жаңалықпен, айтысқа келген бір реформамен есептейтін болсақ, мен қайда ол әкенің шаңына да ілескен жоқпын деп нақты кесіп айта аламын. Неге десеңіздер, ана Германияның Дюссельдорф деген қаласына жіберді бізді Ерлан Батташұлы ректорымыз. Сөйтіп енді сырт елде жүрген адамның өз бір берекесі қашып жүреді ғой. 3 күннен кейін елді аңсап тұрасың. Қараша ішкін келеді, ет жегін келеді деген сияқты. Сөйтіп сол дүниежүзілік қазақтар қауымдастығының өкілдері бізді бір жаңа дәмханадан көріп қалып, "Ой, қазақсыңдар ғой, қаяқтан жүрсіңдер, не істеп жүрсіңдер, анау мынау" деп үйлерін алып барды. Сөйтіп осылай студент біз, магистрант біз, осында тәжірибе алмасуға келдік деп әңгіменен әңгіме шығып, "Өй, сен әлгі кімнің анау жер тебетін кімнің баласы емессің бе?" деп сөйтіп отырды. Сонда мен ойлаймын, әкем 30 жыл жерді теуіп-теуіп, аяғының дүбірі Европаға бірақ жетіпті ғой деймін да. Бізді Германияның Дюссельдорфында емес, мен көршілерім танымайды, мен кім екенімді. Соған қарағанда әкемнің айтысқа келген жаңалығы да, реформасы да біздікіне қарағанда әлде қайда орасан зор деп ойлаймын. Жәке, сіздің бір атыңыз, атағыңыз ерте жастай шықты ғой енді. Бір атақты көтер алмай қалған кезіңіз болды ма? Бір елдің назарын. Негізі былай қарап тұрсаңыздар, маған өміріме азық болатын ақыл кеңестерден гөрі өнерде қажет болатын ақыл кеңестер көп айтылған баламын да мен. Айтыста былай істеу керек, былай істеу керек, мынандай авантюрный атака болса былай шығасың, бүйтесің, сүйтесің, бүйтесің деген нәрседен
Сөйтіп, өнеріме, өміріме қажет болатын ақыл-кеңестерді мен сол ел аралап, бір әулеттердің ортасына түсіп қалған кезде, бір көп көрген кісілердің алдында отырып, өміріме азық болады-ау дегенді өзім сіңіріп алған адаммын да. Тікелей әкешім, тікелей менің тек өнеріммен ғана айналысқан сияқты. Осы уақытта қазір ойласам да. Сондықтан да өмірде кейде бір адамдармен тіл табыса алмай қалу, бір адамдармен бір мәмілеге келе алмай қалу болса, бұл оның атағынан емес. О баста негізінде тек қана өнердің айналасында ғана берілген тәлім-тәрбиеден деп қабылдау керек деп ойлаймын да. Әйтеуір Құдайға шүкір, осы өнердің, бәлкім эстрадада болсам, менің өмірімдегі кездескен адамдар мүлде басқа тәрбие берер ме еді маған. Мен әйтеуір сол көпті көрген, үлкен кісілердің батасын алған, жаңағы он шақты ол, он шақты қыз тәрбиелеп, ұлын ұяға, қызын қияға қондырған әулеттердің үйінде айтыспен барып, дастарқандас болып қалып, олармен бір рухани байланыста болып, сөйлесіп, пікірлесіп, олардың бала тәрбиесінде ұстанып отырған бір қағидаларын көріп, өзімде осын сіңірсем болады екен ғой деген сияқты жол жүнекей бір рухани азықты, бір жол жүнекей теріп алған адаммын да мен шындығында. Ал негізінде маған артылған, маған берілген тәлім-тәрбиенің көбі ол менің сахнадағы образыма ғана жарайтын дүниелер да. Сондықтан да кейбір адамдар ойлауы мүмкін, ой, мына осындай дәрежеге жеткеннен кейін бізбен тіл табыспай жатыр деп. Жоқ, оның жетпей жатқан тұсы бәлкім мен ерте жазсам тек айтысқа қарай бағыттай бергеннен болып қалуы мүмкін деп ойлаймын да. Жақсы. Жәке, сіз қазір жүрісінің жүйріктерінің қатарында жоқсыз. Иә. Неге? Біз енді тәуелсіздіктің құрдасы болғаннан кейін кішкене тәуелсіз агентпіз. Енді әлгі оқиға болған кезде бесіне де дегенде, бұл оқиғаның жай жапсарын газетте де біраз айттық. Артымыздан қалмайды, түйенің тайлағы аты қалмайды деймін. Осыдан бірнеше жылдар бұрын Нұр Отан партиясы айтыс өткізіп, сол айтысқа жаңа Бердібек Сапарбаев ағамыз бар, Бауыржан Байбек ағамыз бар, өздері тікелей қолқа салып, сол айтысқа қатысуым сұраған болатын. Ол айтыс Астанада өтті. Ол айтыстың ерекшелігі, айтысқа министрлерден бастап, кәдімгі депутаттар келіп отырады. Сендер әшейінде елді сынайсыңдар, мінейсіңдер, міне тікелей алдарыңа алып келеді билік партиясы. Сендер арыз армандарыңда елдің сөзін жеткізсеңдер болады. Осындай бір ерекше форматтағы айтыс өтеді деді. Ал олардың неге Жүрсін Ермановпен ол уақытта қарым-қатынастары салқын болғанын мен түсінбедім. Белгілі бір себептермен Жүрсін Ермановпен олар мәмілеге келе алмады. Бірақ сол айтысқа қатысатын ақындардың екі-үшеуіне Жүрсін ағамыз тікелей хабарласып тыйым салды. Ол айтысқа бармаңдар, себебі ол жерде мен жоқпын деп. Келгендер келді, ал менің өзіме тікелей ешкім тыйым салған жоқ. Оның үстіне тыйым салған жағдайда да біздің түріміз афишаға кетіп қалған, оның үстіне ел ағаларына уәде беріп қойғанбыз. Оның үстіне дәл сол кіл жүйрікті, кім жүйрік деген айтыспен қатар Қызылордада Қазгер мұнай компаниясының бәленбай жылдығына айтыс өтіп жатты. Қатар өтіп жатты. Оған мен шақырту алмағам. Енді мына жерге шақырту түсіп тұр. Енді шақырмаған жерге бармайсың, шақырып жатқан жерден қалмайсың ғой енді. Сол айтысқа қатыстым, содан бастап Жүрсін ағамыз өкпеледі. Біраз жыл өткеннен кейін Жүрсін ағамыз өзі әкеме үлкен ұзын сонар қып WhatsApp-ына хат жазыпты. Өй, болды осы, мен ол менің немереммен жасты адам емес пе? Не ғып екеуің теріс қарап жатсың, келіңдер айтысқа деп. Сонымен айтысқа бардық қайтадан. Шаңырағына барып тұрып, ойбай аға, сіз әкесіз, мен баламын. Елдің алдында жүрген адамдарымыз, ыңғайсыз болса ыңғайсыз болар, осымен қояйық деп мәмілелескенбіз. Соңғы жылдары жаңа Сәкен Сейфуллиннің 125 жылдығына шақырды. Одан кейін Оралда өткен былтыр Алтын Домбыра айтысына шақырды. Сәкен Сейфуллиннің айтысынан бас жүлде алып, Оралда финалға шықпай қалдым. Осы екі айтысқа тікелей шақырту түсті. Екеуіне де бардым. Одан кейін тікелей Жүрсін ағамыз хабарласып, осындай айтыс болайын деп жатыр, келесің бе деп ешқашан ұсыныс тастаған емес. Осындай бір өкпе-реніштер болды. Енді халыққа бүйтіп әрбір оның айтыстың кухнясындағы нәрсесін талдап жату мүмкін емес. Жүрсін ағамызға бір жасалған қастандық, қиянат жасадым деп өзімді ойламаймын. Ол кісіні құрметтеймін. Айтысқа деген еңбегіне, біздің жетілуімізге деген әкелік қамқорлығына басымды иіп алғысымды білдіремін. Оны өзіне де айтқанмын. Бірақ мен тәуелсіз болғанда ұнататын қазақпын. Тек қана менің айтқаныммен жүресің.
жаңа монополистік жүйеге мен кішкене маған ыңғайсыз ол. Маған ыңғайсыз. Әлгі ақынға асаулық керек аздаған дегенде, мысалы вәж айтатын адамдар табылады ғой осы жерде деген. Мысалы мындай да. Енді бірінші вәж мындай вәжді кездестіремін де мен. Енді Ресейде КВН Масликовсыз өтпейді ғой дейді. Жүрсінағаны Масликовпен салыстырады. Жақсы деймін. Бірақ Масликовтың қол астынан, Масликовтың мектебінен шығып, жеке жоба болып жатқан проектілерді қарайықшы біз. Сіздің саусағыңыз жетпейді оған. Мысалы, жаңағы Уральские пельмени СТС каналында кәдімгі үлкен жобалар жасап жатыр. Немесе жаңағы Кухня деген сериал түсіріліп жатыр. Ресейдің тең жарты шоу бизнесін тіреп тұрғандар барлығы Масликовтың мектебінен шыққан балалар. Comedy Club қандай кішігірім жоба болып шықты. Соңында не болды? Бір арнаға айналды. Барлығы Масликовтың балалары өздері кәдімгі жарыс ұйымдастырып жатыр. Смех без правил деген жарыс өтіп жатыр. Убойные ночи ма? Убойные ночи ма? Сондай бір жобалар бар. Ол да бар. Ол да Масликовтың жаңағы шеншекпенінен шыққан балалар. Немесе соңғы президент болып кеткен Зеленский далайық. Квартал 95 деген каналды ойнап жүріп, 1+1 деген командада ойнап жүріп, 1+1 деген каналды жоба ашты. Жастарды жарыстырды, сөйтіп алмалы төкпелі заманда сол каналды өз сатып алды. Сөйтіп жеке жоба болып шықты, соңы президент болып бірақ шықты деген сияқты. Енді ана Рудоен командасының ана Сангаджи Тарбаев деген ойыншысы бар. Ол жеке жоба ашып, қазір Калмыкияның президенттігіне үміткер болып отыр. Барлығы Масликовтың қол астынан шыққан балалар. Жоқ, Comedy Club қуарып түссеңдер, Масликовтың КВН-ін ұмытыңдар, оған келмейсіңдер деп барьер қойып тастаса не болатын еді, ондай таланттар шықпайтын еді. Бірақ Масликов деген үлкен бір бәйтерек болса, үлкен бәйтеректің жайылған бір тамыры, жеке дарақтары болу керек қой. Мен Жүрсін ағамызды солай елестеткім келеді. Енді орыстардың қолынан келіп жатқан мәртік қазақ азаматтарының да қолынан келетін шығар деп ойлаймын. Жеке жоба болып құрылып жатса, жаңағы мен айтқандай айтыс талдайтын бір бағдарлама ашылып жатса, айтысқа байланысты бір канал ашылып жатса, мына жақтан жастар лигасы айтысып жатса, ол жақтан топ жарып шыққан ақындар Жүрсін Ермановтың лигасында айтысуға үлкен мәртебеге ие болып жатса, сөйтіп қазақ телевизиясында әрбір айтыскердің бір жобасы болса, оның несі жаман? Одан Жүрсін ағаның бір беделі төмендеп қалады деп ойламаймын. Су ішкен құдығын ешкім ұмытпайды. Қайта айтыстың мәртебесі, айтыстың заманауи бір пиары жолға қойылар еді деп ойлаймын. Нағыз бір айтыстың тілімен айтқанда бір шабатын жасыңызда үлкен айтыстан бір алыстап қалдым деп өкінбейсіз бе? Жоқ, өкінбеймін. Ана Федор Емельяненко деген ережесіз жекпе-жектің жарық жұлдызы бар. Иә. 10 жыл бойы әлемде ешкімге енді дес бермеді ғой енді. Бірақ әлемнің номері бірінші промоушны UFC-де өнер көрсету ол кісіге мүмкін болмады. Енді ортадағы менеджерлер келісе алмады да жаңағы UFC-дің президентімен. Сөйтіп Ресейдің журналистері сұрап жатыр қазір енді 40-тан асып кетті ғой міне. Сондай бір 30 жасыңызда дүркіреп тұрдыңыз, UFC-дің менмін деген жеңімпаздарын сыртқа шығарып алып жеңіп жүрдіңіз. Сол жасыңызда UFC-де өнер көрсете алмағаныңызға өкінбейсіз бе десе, менің сол жасымда UFC-де өнер көрсетпегеніне өкінетін бір адам болса ол UFC-дің өзі дейді. Бұл жерде өкінсе дана айтқан ренжит дейді. Айтыстан алыстағанмен мен айтыстағы өнерімнің барлығын оның бейресми айтыс деуге келмейтін шығар. Барлығы бәрі облыстық өңірлерде кәдімгі мәдениет басқармасының өтіп жатқан айтыстары бар. Сол жерлерде қатысып жатырмыз. Айтысқа өзіміз бармасақ та сөзіміз барып жатыр. Әріптестерімізді дайындауына үлес қосып жатырмыз деген сияқты. Сондықтан ешқандай да бір ондай бір өкінішім жоқ. Жәке, сіздер бір Балғын Бек ағамен, Айнұр, Сара ханымдармен бір түрлі концерттер, бір шоу айтыстар дейікші ұйымдастырып жүрсіздер ғой. Сіз осыдан көбірек ұттыңыз ба, әлде ұтылдыңыз ба? Ұттым деп кәдімгі ауыз толтырып айта аламын мен. Неге ұттым дегенде бұл жерде мен ғана емес, бұл жерде жалпы біраз адам ұтқан сияқты. Есептейтін болсаңыз, айтыста былай қарасаңыз, баспана мәселесін көтермеген ақын жоқ та. Ойбай, Астанада океанариум ашылыпты, балыққа берген баспананы халыққа бермей не көрінді, жеріміз кеңдігінен 9-шы орында тұр, қазаққа тарыдай бір ұлтарақтай жер бұйырмады дегенді бәріміз айттық қой енді. Ығыры шығып кетті халықтың. Бірақ
tikeli iske kelgen kезде bärimiz şorqaqtıqtan tıqta. Süйтип Жан Мухамов деген кәдимге осы эстрада жанрындағы біраз өнерпаздардың продюсері Айнур Тұрсынбаева мен Балғынбек Имашевтің шығармашылық кешін өткізетін болды. Айтыскер ақындардың шығармашылық кеші бір кітапхананың ішінде, жазушылар одағында сондай жерде өтсе болады, бұл айтыскерлерге деген сияқты ұғыммен қарайды ұйымдастырушылар. Билік өкілдері де сондай, ой, не ол филармонияның үш қызы барып сендерге гүл сыйлап, артынан бар оркестр күй тартып тұрса болды емес пе деген сияқты. Неге айтыскер ақындық олай өту керек? Неге біз Алматы аренада 15 мың адам жинап, айтыскер ақынның жазып жүрген өлеңін оқса болмай ма? Оның мәтініне жазылған ән орындалса болмай ма? Тек әйтеуір поезда өкшесінен басып келген туфлиді сахнаға киіп шыға беретін заман өтті ғой енді. Сөйтіп Жан Мұханов үлкен кәдімгі ұсыныс тастап, Балғынбек ағамыздың шығармашылық кешін 15 мың адамға Алматы төрінде өткізді осында. 15 мың адамға ондай айтыскер ақындардың ондай шығармашылық кеші өткен емес болған деймін. Ондай безендірумен Украинадан мамандар келіп, жарық қойып, киімді ауыстыратын мамандар, ондайды көрмегенбіз ғой біз енді. It's my life. Шоң қатты айтысып қойсыңдар ма не? Айтып жіберді ша. Айнур Тұрсынбаеваның шығармашылық кеші өтті Астанада, үлкен ана Экспоның сарайында. Кереметтей енді шығармашылық кеш болды. Қаншама айтыскер ақындардың көрінбей жатқан қырлары сол шығармашылық кеште кәдімгі жария болды. Сондай бір керемет кеш болды. Сөйтіп барлық облыстағы өңірлерді аралап, сол концерттен, сол шығармашылық кештен түскен қаражатты біз жағдайы жоқ отбасыларға баспана алып берсек деген ниет болды. Енді барлық отбасын баспанамен қамтамасыз ету мүмкін емес. Бірақ азды көпті қазақ, кәдімгі көп балалы аналар ол кезде жаңа Астанада бес нәресте отқа оранып жатты. Әйелдер қауымы нәзік жанды аналарымыз акиматтың алдында ереуілдеп жүрген уақыт еді. Мен сол кезде ер азамат болып үйде отырып, халықтың жағдайын жөндеңдер деп өлең айтып Инстаграмға сала беруге болады. Бірақ нақты бір әрекет керек болды да біздің тарапымыздан. Біз қолымыздан келген осы болды. Халыққа шығармашылық кеш сыйладық. Ол жерде рухани әңгімелер айтылды. Арнау айттық, айтыстағы монтаждың құрманы болып кеткен шумақтарымызды айттық. Халық көре алмайды ғой оның барлығын. Эфирден көрген кезде әзілден басқа ештеңе айтпаған сияқтымыз. Сол шумақтардың барлығын жеткіздік. Айтыстағы қызықты оқиғаларды айттық. Халық бір сергіп қалды шын мәнінде. Сондай бір еңсесін басып тұрған бір негативті ақпараттар көп уақыт еді. Әуелі қазақ айтады ғой, Құдай көңіліңді көтерсін деп. Сол халықтың көңілін көтеріп, екіншіден бір материалдық көмек болды. Жаңағы қыстың көзі қырауда, вагонда тұрып жатқан аналарымызды көріп, ер азамат төсек тартып қалған отбасына бір демеу берейін десе, отбасының нәпақасын табайын десе, денсаулық жарамай тұр, оның отасын жасату керек, ол шетелде ғана жасалады деген сияқты мәселелердің барлығы осы концерттің аясында шешімін тапты. Шын мәнінде өзіміз де бір рухани жеңілдік қалдық та, домбыраны көтеріп, құр сабалап жүре бермей, бір қазаққа болса да пайдамыз тигеніне мен қуандым. Бұл тек қана шоу дегенде ойын күлкімен өткен жоқ, оның бір осындай рухани астары болды. Осы жағына келгенде біз ұттық деп ойлаймын. Айтыскерлік дегеніміз сізге бір көбірек талант па, әлде бұл бір ізденіс жұмыс па? Қысқаша жауап берсеңіз де болады. Ізденіс арқылы нәтиже берген талант қой. Екеуін біріктір жерек, қысқаша жауап. Жәке, осы сіздің кезінде бір Жас Отан жастар қанатында біраз уақыт жұмыс істеп, бір саясатқа араласып бастағаныңыздан да мен бір хабардармын. Бір осы бағыттан неге бас тарттыңыз? Бір жүйкеңіз жетпеді ма? Әлде бір жүйелі жұмыс істей алмадыңыз ба? Не себеп? Дисциплина кедергі болды. Өйткені ана Бауыржан Оспанов ағамыздың бір айтатын сөзі бар. Маған енді кәсіпкер болғаннан кейін жерлестерім, үлкен кісілер келеді, мен баламды жұмысқа алшы деп келеді дейді. Жарайды деп жұмысқа аласың, үлкен кісінің көңілін қимай. Бірақ жұмысқа алғаннан кейін оны қамтамасыз ету керек қой. Компьютерін беру керек, кеңсесін беру керек, орындық үстелін беру керек деген сияқты. Бір кеңседе үш адам отырса, екі адамға келген кезде жұмыс бітеді де, үшінші адамға жаңағы көңілге қарап алған адамға келген кезде жұмыс тоқтайды дейді. Олар енді жұмысқа мен алғаннан кейін олар маған айта алмайды, соңында компанияның соңына бір кері әсерін береді дейді де. Сөйтіп үш айдан кейін жаңағының әкесі келеді, айналайын бауырын,
Шай отырып қалып бір орында баланы кішкене көтерсең болмай ма? Сол сияқты, мынау біздің жүріс-тұрысымыз, айтысқа кетесіз, дайындаласыз. Менің кесірімнен үлкен бір ұжым үшінші адамға келген кезде тоқтап қалулар пайда болады ғой. Ол қашанға ақын екен, керемет айтса екен деп сізге қарай береді. Жұмыстың нәтижесін сұрайды басшылық. Одан кейін қайта-қайта сұрана берсең, бірақ әріптестеріңмен бірдей жалақы алып отсаң, олдан қайсыз. Олар азаннан кешке дейін жұмыс істеп жатыр, сен айтысып кеп қосымша ақша аласың, жұмыстан кеп тағы ақша аласың деген сияқты. Кішкене өзім кішкене ұятым жібермеді. Жүріс-тұрысыма ыңғайсыз болды. Сөйтіп өзім саналы түрде рахмет. Жас отанда болғанда мен оның саяси жағына емес, шығармашылық жағына көптеу араластым. Өйткені бізде қазір флешмоб ұйымдастыру, одан кейін бітпейтін бір конференциялар деген сияқты нәрселер болды ғой. Соған кішкене бір тың дүниелер болсын. Жастар біреумен кездессе де бір айтары бар, берері бар адаммен кездессін, соның ортасында бір алтын көпір болайық деген мақсатпен біраз шығармашылық істер істедік. Бір жылдан астам уақыт жүрдім ғой деймін. Жәке, саясат деп қалдық қой, өзі өткен сайлауда құпия болмаса қандай партияға дауыс бердіңіз? Сайлауға бармадым. Жәке, жаңа 91-ші жылғы сіз деп қалдық қой, 2091-ші жылды сіз қалай елестетесіз? Ойбай, Қазақстан, сол кездегі Қазақстан сіздіңше қалай көрінеді сіздің елестетуіңізде? Соны елестету қиын болып тұр маған. 2019-ға дейін әдемі елестетіп келдік қой бәріміз. Былай болатын шығар, былай болатын шығар деген сияқты. Бірақ 2020 жылы адамның жоспарлай беретін дүниесінің барлығы іске аса бермейді, нақты дәлелдеп берді ғой. Басқа авиакәсіп тоқтап қалады деп кім ойлаған енді? Жерде конкуренция болуы мүмкін деген нәрселер болды ғой енді. Аспанда ұшып бара жатқан самолеттің компаниясына әжептәуір шығын болады, әжептәуір кризис болады деп кім ойлаған? Сондықтан білмеймін енді оны қалай екенін. Жақсы. Жаңа бір сөздеріңізді айтып отырсыз ғой енді, біраз айтыскерлердің өлеңін жаттадық, үлгі тұттық деген сияқты. Ал қазіргі бір 30-ға келіп, бір ақыл тоқтатқан кезіңізде кімді үлгі тұтасыз сіз? Үлгі тұтасын дегенде бізде көп жағдайда үлгі тұтуға тек танымал адамдар ғана лайықты ойлаймыз ғой біз. Танымайтын адамдар да бар үлгі тұтуға болатын. Мысалы. Мысалы, бұған дейін бір сұхбаттарымда айттым. Бір Астана қаласында тұратын бір ағамыздың өзінің анасына деген қарым-қатынасы. Ол ондай бір қоғамға танымал бір тұлға емес. Бірақ анасы айтқан кезде заң. Ол жерде қызметте, кәсіпте, тіпті үлкен бір лауазымды адаммен кездесу болса да, анасы сағат 5-те шақырды ма, кешірім сұрап, барлығын құрбандыққа жіберіп, анасының бір ауыз сөзі үшін барлығын құрбандыққа шалуға даяр мысалы. Сондай адамдар бар. Ол сондай адамдарды неге үлгі тұтпасқа? Немесе жаңағы Бауыржан Оспанов ағамызбен біз осы айтысқа байланысты біраз кездестік, өзінің туған жерінде айтыс өткізді. Сол кісінің мысалы тайм менеджмент уақытқа келген кездегі кішкене қаталдығы, 9-да дедік па, 9-да кездесейік, 9:30 деген әңгіме болмасын деген сияқты дүниелері мысалы, әр адамның жеке бір жақсы қасиеттерін үлгі тұтуға болады ғой. Ал бізде танымал болған кезде міндетті түрде ол осындай бір жазушы болу керек, осындай бір әнші болу керек деген сияқты тек қана темір қазық қып танымал адамдарды алып жатамыз. Танымал адам болмаса да оның бір жақсы қасиетін әркімнен бір керегін табуға болады. Әркімнен бір керегін табуға болады деп ойлаймын. Жәке, сіз адамдарды пайдаланасыз ба? Енді пайдаланасыз ба деген бір өрескел естілетін шығар. Бірақ егер сол адам шешіп тұрса, сол адамға қол қасаламын. Мәселе нақты сол адамның бір ауыз сөзімен немесе сол адамның қол қоюымен бітетін болса, оған қол қасаламын. Осындай шаруаны бітіріп беріңізші, сізден басқа танысым жоқ. Үй салдық деп отырмыз ғой мысалы. Үй саласына байланысты мысалы, жер аласың әуелі. Ол жерге байланысты, ол жер ертең мемлекеттік жобада бір дүние салынатын жер ма? Сіз осындай мекемеде отырсыз ғой, біліп беріңізші осыны. Немесе осының бағасы осындай қымбат сұрап тұр, сіздің әріптесіңіз екен ғой. Бір ауыз айтып жеңілдік жасап бересіз ба деген сияқты. Міндетті түрде қол қасаламын. Мен оны пайдалану деп айтуға келемін ба? Білмеймін. Жәке, қанша қыздың бетін аштыңыз құпия болмаса? Ойбай, оны есептеу керек шығар.
Мен билмедим. Биз энди колумузга мен 9-чи класстан баштап айтыстым. Содан сол айт сахнасына чыккандан баштап, жаңа баламды сауын кесип бер, келиниң бетин ашып бер, әкеме арнап айтып бер деген сұраулар көп болды ғой енді. Содан бер келе жатыр ғой, оның есебін білмеймін мен. Айтыстан көп қой енді ол. Жәке, сіздің бір UFC-ді жақсы көретініңізді білеміз ғой. Аха. Өзіңіз бір төбелесіп көрдіңіз бе? Неше рет таяқ жедіңіз? UFC-ді көргенде мен әлгі бір-бірін төмпештеп, базаның кешкейін ұра беретіндерді бір мәнсіз мағынасыз көре бермеймін оны. Еркін күресті, мысалы, UFC-ді қалай көрсем, еркін күресінде жарыстарын солай көріп отырам. Әлем чемпионаты Астанада өткен кезде өзім бардым, 3 күн бойы айғалап, тамағымыз қарылып қалғанша сол жерде жүрдік. Бұл жерде неге көресің деген мәселеде, олардың жүйесін айт маған. Мысалы, жүйесі, мысалы, кештің ең үздік приемі, бонустық сыйлық, кештің ең керемет төбелесі, жаңағы топ 10-дыққа көтерілу, енді жүйе деген керемет қой. Одан кейін бойдың жекпе-жектің алдындағы жекпе-жекті қыздыру, жаңағы маркетинг жағына келген кезде олар қандай тәсілдерді қолданады. Осының барлығы үлкен бір жүйе. Айтысқа да бәлкім сондай бір жүйе керек пе? Неге айтысатын екі ақынның пресс-конференциясы өтпеске мысалы? Былай қарап тұрсаңыз, Қазақстан барысы деген жоба жарыққа шықпай тұрған кезде балуандар, қазақ күресінде жүрген балуандар кім еді? Олар аш жиында дәл біз сияқты бұрқ-бұрқ етіп күресіп жататын үлкен ауыр салмақтағы жігіттер еді ғой. Арман Шораев не істеді? Үлкен кәдімгі өзіміз аңсап күтетіндей жыл сайын баратындай жобаға айналдырды. Кәдімгі көшеде логотип болып суреттері тұратындай. Қазақ жастары осындай да азаматтарға еліктесе болады деген идеологияны әдемі бере алды да. Сөйтіп одан өнер барысы, бала барысы, әскер барысы, Евразия барысы деп қаншама жобалар туындап кетті. Әдемі жоба болып деп ойлаймын. Көргенде де мен сол осындай бір жүйелеріне қызығып көремін. Өнер ретінде көремін дейсіз ғой. Өнер ретінде. Одан кейін бізде көп жағдайда мынау Ресейден, Қазақстаннан кеткен жігіттердің ағылшын тілін үйрену процесі қызықты. Сол жерге бар. Сөйтіп мен сол UFC-ді көріп арқылы біраз сөзді қорыма, ағылшынша сөздер жаттап алдым. Тек қана жаңағы таңға дейін бір-бірінің қан төгіп жатқан төбелестер емес. Осы сіздің досыңыз кім? Бір аттарын білсек бола ма? Дос көп болмайды ғой жалпы енді. Жолдас көп болады ғой. Дос сондай көп емес. Мейіржан Әлібек бауырымды мен мысалы досым деп айтамын. Өнер барысы жобасының авторы. Екеуміз бала күнімізден бірге айтыстық. Айтысты талдаудағы пікірлеріміз көп жағдайда бірдей. Одан кейін өмірлік ұстанымға келген кезде адам өзі бір-бірін тартатын нәрсені, сол өмірлік ұстанымдар сәйкес келсе, бір мүдделес болсаң, сонымен ойын көп жағдайда бірге шығады ғой. Сол Мейіржан бауырымызды дос деп айтатын едім. Осы Алматыда Елдос Үмбетәлі деген әлі туысқандар деген әннің сөзімен, мәтінімен әнін жазып жүрген бауырымызбен дос ретінде өнердің барлығын жинастырып қойып, отбасылық мәселелерді ақылдасу, бір тіршілікті, я болмаса жаңағы кәсіпкер Дархан Шонбаймен дос ретінде араласып, жұмыстың, отбасының мәселелерін талқылап айта береміз. 70-тегі Жандарбекті қалай елестетесіз? Сақалын сипап, UFC көріп отқан. Сақалын сипап, UFC көріп отқан ақсақалды елестетемін деген ба? Енді өзі жастық қош демей кетеді, кәрілік тос демей жетеді дейді ғой өзі. Кез келген адамның мақсаты дейміз ба, арманы дейміз ба, өзі бір абыройлы қарттық қой. Құдай абыройсыз қарттықтан сақтасын. Менің арманым сол бір бала шағаның ортасында мәре сәре болып, солардың қызығын көріп, өмірден көрген, білген түйгеніңді айтып отырған бір ақсақалды елестетем. Бір арманым сол да енді. Жәке, сіз ашуланшақсыз ба? Иә, болады. Болады. Кейде кетіп болады. Атаңыз сізге риза ма, Жәке? Кез келген атаңа ризамыз деп айта береді ғой. Жаман баласы болса да кім оны жаман деп айтады енді. Ризамыз деп. Сондықтан әкешімнің өзінен сұрау керек шығар. Бірақ мен бір байқағаным, мотивация деген сөз үлкен бір трендке айналып кетті ғой қазір. Бірақ ата-ананың балаға бір ауыз лебізі
кадимгидей канат битиреди экен да. Ону мен неден байкадым дегенде тагы жана үйдүн курулушунан байкадым го. Үй салам деп ажептөөр бир аз дүйнөнө барып калдык. Ана адам кажыйды го бир. Үй салып жатсың, кажыйсың, психологиялык тургудан, одан кийин физикалык тургудан шаршайсың да. Акчаң бар, бирок жумуш бетпейт. Дүйнөдө эң жаманы акча чечпейтин, адам чечпейтин проблемалар болот го. Сол жаман экен да дүйнөдө. Акча бар, бирок жумуш өнбөйт. Неге өнбөйтүн билмейм. Жумушчулар жүр сол жерде, бетпейт бирок ана жумуш. Сол кезде шаршайсың, сол кезде адам бир жан аңсайды экен да. Өй, балам не болду? Эңсең түсүп кетти го. Бүгүн бизге үй салып жатсаң, эртең сага балаларың үй салат. Кудай саган күч кубат берсин. Давай, эңсеңди көтөр. Деген бир ауызды, бир ауыз сөздү күтөт экенсиң да. Бирок казак менталитетте мындай сөздөр айтылмайт. Айтылмайт. Сонда ойлойм да, неге сонда әкешемиз бизге осындай сөздөр айтпайды экен деп. Сондуктан сол жерде өзің сезесің ғой, осындай сөз болса, қазір қанат бітіп, мен мына жұмысты кәдімгі қопарып шығам өзім деп. Сол адамдардың бір ауыз жылы лебізінің өзі, жарының күйеуіне, ата-анасының баласына айтатын бір ауыз лебізі кәдімгідей адамға қанат бітіреді екен да. Бізде не болды? Не болды? Өрт сөндіріп келгенде түнеріп кетіпсің ғой. Біттім ана құрылыс. Осы ғой бізде қазақша беделдетті. Босыңдаршы, жатып қалдыңдар ғой деп. Жәке, сіз соңғы рет қашан жыладыңыз? Ой бе, қашан жыладым бе? Так, мұрын бұйсайғанда жыламадым. Есімде жоқ. Есімде осы... жылағаным пандемияның кезінде жылаппын ғой. Неге? Әкем ауырып қалды ғой. Қатты ауырды. Кәдім көз алдында, ана... Көз алдында солып бара жатыр да әкем. Ана ковидтің бір несі өзі адам тершең бола береді екен ғой. Кәдімгі тері басып үйде кәдімгі жатық болды. Оның үстіне ол кездегі ақпараттың барлығын өздеріңіз білесіздер ғой. Ойбай, анау қайтыс болды, мынау қайтыс болды. Сөйтіп ойладым мен енді өзім құрылыстың кезі. Енді әкем қайтыс болып кететін болды ғой деп ойладым да. Ана үміттен күдік бірінші жүреді ғой. Сөйтіп больницаға апардым, жаңа врачтардың барлығы диагнозды қойды, осындай пайызға өкпесі осындай болған деп. Сол кезде больница енді кіргізбейді бізді, больницаның алдында тұрып мен жыладым. Әшіп төр жыладым сол кезде. Сонда енді не істеймін қазір, кімге хабарласам? Ойыма әкем қайтыс болып кетсе, мына жақта үй тасталқан болып жатыр. Не болады енді? Сондай бір жаман ойлар болды басымда. Сол кезде жыладым, қатты жыладым. Білдірмедім бірақ. Жылап қалдым әшіп төр. Сіз бір ғаршыға ұшатын болсаңыз, серік қылып қасыңызға кімді алып кеткіңіз келеді? Жаңағы елдос деген досымды алып кететін едім. Неге десеңіздер, әңгіменің түбін түсіреді, ол жігіт айтқанда мен инстаграмда оқырмандарым біледі, сторизде әңгіме айтып отқан жерімді білдірмей салып жіберемін. Маған бүйтіп әңгіме айтқан кезде сен түсінбейсің да жәке оны деп әңгімеге кірген кезде. Соны бір ғарышты суреттегенін бір көргім келеді да. Жәке, сіздің өмірдегі ең үлкен қателігіңіз қайсы? Өмірдегі ең үлкен қателік ашуланған кезде бір сөздерді айтып қою ғой. Ата-анаңа, жарыңа, өзі ашуланып тұрған кезде қуанып тұрған кезде уәде берме, ашуланып тұрған кезде сөйлеме деген өз бір қағидалар бар ғой өзі. Сол қағидаларды қанша жерден біліп тұрсақ та бұзып жібереміз ғой. Сөйтіп ол адамның қайтадан көңілін табу үшін әжептәуір жұмыс істеу керек болады да. Оның үстіне ренжігенін бір жақсы айтса жақсы ол адам. Сен осындай кезде маған өйстіп айтып қойдың деп. Ал ренжігенін сол күйі ішінде сақтап кететін адамдар болады. Өзі бір тоға үндемейтін адамдар болады ғой. Ол өзімен бірге ала кетуі мүмкін да, ақыретке дейін. Сол жаман. Осындай тұста ренжіткенсің мен деп айтса жақсы. Бұдан кешірім сұрап үлгересің. Сол ашуланып тұрған кезде өзі негізінде адамға тіл қатпаған дұрыс қой. Керісінше, ең үлкен жетістігіңіз қайсы сіздің? Ең үлкен жетістігім жалпы Құдай өзі нығмет қып біраз жетістікті берген екен енді маған. Бір шүкірлік ететін нәрсем. Ең бірінші перзентханада Талдықорғанда дүниеге келген кезде мен 4 килограмм болып туылдым.
O kезде сол перзентханада Талдықорған бойынша рекорд болды. Сонда мамама бір орыс дәрігерге айтқан ғой, даңғыр. Есіңіз бе, бір қазақтың бір әйелі 4 килограмм бала тапты деп. Мамам ия, есіңіз бе? Сөйтіп алғашқы рекордым болды ол. Сөйтіп 14 жасымда ең алғаш айтыстан темір тұлпар алдым. Енді 13 жасымда біреу алып рекордты жаңартуы мүмкін. Айтыс жасарып келеді ғой. Қазір 14 жасымда. 16 жасымда бір күнде 3 көл өтіппін бір айтыстан. Енді ол айтыс тарихында болмаған нәрсе. Одан кейін алтын домбыраны 19 жасымда алдым ба? Енді бір 18 жасымда алып, қазір Мұхтар Ниязов 3 дүркін болды ғой, енді алтын домбыра болмауы да мүмкін. Енді 18 жасымда біреу одан да үлкен айтыстың жетістігіне жетіп жатса, осы жетістіктерім барлығын мен үлкен жетістіктерім деп айтамын. Жәке, сіз нені кешіре алмайсыз? Кешірім деген бір өлең жазып едім. Кешіріңдер адамдар кешіргенді Құдай да кешіреді деп. Бірақ кешіру деген сөйтсем үлкен қиын нәрсе екен ғой. Ана ішкі тәкаппарлығың, ішкі эго деген нәрсе, ол үйткенде мен неге бүйтуім керек деген нәрселер ойнаған кезде кәдімгі адам негізі кешірімді қателескен адам ғана сұрайды деген ұғым бар ғой бізде. Бірақ екі ортаны жарастыру үшін осы қадамға өзім бара салайыншы мен. Одан ондай адамдық шықпаса шықпай қойсын. Мен әйтеуір тату болайыншы деп, өзінікі дұрыс болып тұрса да кешірім сұрай білу үлкен мәртік деп ойлаймын да. Енді кешіре алмайтын нәрсені білмеймін мен. Ондай басында осы уақытқа дейін бір оқиға болмапты, мына нәрсені кешіре алмаймын мен деп. Жәке, сіз кімді сағынасыз? Кімді сағынасыз дегенде? Сыртта жүрсең әке шешең сағынасың, бала шағаң сағынасың. Ал қоғамда үлесі бар еді, орны бар еді деп жақсылық ағам сағынамын. Шүкен бірді. Бейсен Құранбек ағам сағынамын. Осы кісі осы жерде жетпей тұрау. Осындай бір азамат керек болып тұрау осындай жерге деп. Осындай бір мүйізі қарағайдай тұлғаларды сағынасың кейде орны ой сұрап көрініп тұрған кезде. Жәке, сіз бір ешқашан қолданғыңыз келмейтін бір сөз бар ма? Бұлапыт сөздерді қолданғың келмейді ғой енді. Осы сөз аузыңнан шықпай қойса екен деп отырасың ғой. Сіздің бір қабыл болатын бір ғана дұғаңыз болса, тілегіңіз болса, қандай тілек дұға жасаған болар едіңіз? Енді кез келген мұсылман адам екі дүниенің бақытын тілейтін шығар. Бұл дүниеде де бақытты болсын, ақыретте де бақытты болсын деп бір дұғаға екеуін сыйғызып жіберсем бола ма? Бір тілекке. Сіздің досыңыз көп пе, әлде бір жауыңыз көп пе? Енді күндес болады деп ойлаймын енді. Күндестер бар, Құдайға шүкір. Әлгі дұшпаның болмаса өмірді дұрыс сүрмеген адам екенің байқалады дейді ғой енді. Дұшпан қандай жағдайда болады? Әлгі қырандай бағындырсаң таудың басын, қаңқу сөз қанатыңды талдырмасын. Күншілдер тек артыңнан сөз айтады, өйткені сен олардың алдындасың дейді ғой. Осы төрттағанды бір әлеуметтік желіге жазып қойдым, Инстаграмда көп таралып кетті. Сондықтан біреудің алдына түссең міндетті түрде күншілдер болады ғой. Сондықтан баршылық деп ойлаймын, Құдайға шүкір. Сіздің бір өміріңіздің соңғы бір сағаты қалса, оны неге жұмсаған болар едіңіз? Сол бала шағаның ортасында соған жұмсайтын. Сіз өмірден өткен соң, Жәке, енді Алла өміріңіз ұзақ қылсын, ел сізді қалай еске алғанын қалар едіңіз? Жаңа Бейсен аға деп айтып қалдық қой. Сол кісінің жаназасында болдым мен. Сөйтіп енді имам сұрайды ғой. Жақсы адам еді деп. Халықтың бәрі жақсы адам еді деп айтты да. Жалпы былай қарасаңыз, біз көп жағдайда жаназа мен тойға ұят болмасын деп барамыз да. Өткенде келді енді. Немесе көңіл айтуға барсақ, бір топ адам кетіп бара жатыр екен, мен бөлініп қалсам келесі жолы кездескен ұят болып қалады, бірге бара салайыншы сол топпен бірге дейміз да. Бірақ Бейсен ағамыз дүниеден өткен кезде халық шынайы жақсы адам еді деп келді да. Өйткені ол карантиннің басталып отқан уақыт еді. Тіпті мына Алматы мен Талдықорғанның ортасындағы жаңағы маи қызметкерлерінің өзі Бейсен аға кетіп баратынбыз деген кезде
керуен болып кетип баратқан машинаны өзін жиберді да. Тексерген де жоқ, іштеген деген жоқ. Сонда бір ұят болмасын, әріп десе дастарханда болып едік, ертең бала-шағасы көргенде қайсы болады ау деген ниетпен емес. Адамдар шынайы амандасып сұхбаттасып жатқан кезде, ой, қазақ руханияты, жалпы қазақ халқы үлкен азаматтан айырылды ғой деп қайғырды да. Шынайы қайғырған адамдарды көрдім да. Сонда имам сұрады, жақсы адам ба еді дегенде, бәрі дүр, жақсы адам еді деп айтты. Одан кейін қарызы бар ма еді дегенде топтан жоқ, керісінше бейсенаға біз қарызбыз деген сөздер естілді да. Біз қарыздармыз. Өмірлік сабақ беріп кетті. Өнерімізге азық болатын, журналистикаға азық болатын біраз дүниелерді, біраз бұлақ көрсін көзін аш деп, біраз балаларды тәрбиелеп кетті деп шынайы айтып жатты да адамдар. Тіпті бейсенағадан жасы үлкен азаматтардың өзі, Нұртілеу ағадан бастап үлкен кісілердің өзі ағынан жарылып, сол кісіге борыштар екенін айтып сөйтіп жатты да. Мен ойлаймын, егер дүниеден өтсең, халық бір жақсы бейнеңді, осындай бір тұлғалық, азаматтық бейнеңді есіне алып жатса, сол жақсы деп ойлаймын. Бір алғашқы әсер, алғашқы ойыңыз ғой, қысқа-қысқа. Айтыстың ардагері. Жақсы ұстаз, Асқар Тау. Деп сипаттама беретін. Жақсы. Асқар Тау демекші. Не сурет, мына сурет, не ой салады сізге? Карантин. Карантин деп ойлаймын мен. Сипаттамасы карантин келеді шығар. Тоңы жүріп келе жатқан. 2021-ден бір жақсы үміт күтіп отырған. Отырған халықпыз ғой енді. Жақсы жаке. Жамандықтың тоңы жүріп әйтеуір бір жақсы күндер келсін деген үміттеміз. Ойбай, нені сағынасыз деген сұрақ болды ғой енді. Мен нағашыларымның қолында 2 жыл жайлауда өмір сүргенмін. Сол сағыныш. Одан кейін ауылдың иісі. Ауылдың иісі сағыныш деп айтайықшы. Жақсы. Керісінше. Мына сурет не ой салады? Базардағы баға. Өртеніп бара тұр ғой. Бұл да бір не? Нұсқа. Ойбай, қайда барсың? Айтыстың аққуы һәм кобрасы ғой енді. Менің студенттік шағым осы кісінің үйінде өтті. Жомарт адам, айтыста қатыгез адам, өмірде мейірбан адам деп сипаттайын. Тамаша. Базардағы баға демекші. Так, алпысым ба мұнда? 60 мың теңгеге сіз не істейсіз? Задаттық қой тойдың алдындағы. 60 мың беріп жіберейік, сосын келін түскен кезде қалғанын аласыз ғой. Мына азаматты танисыз ба? Ойбай, ол жолдас қой. Ол жолдас. Үйленгенде тойымда ол жолдас болған. Солай ма? Иә. Ол жолдас сипаттамасыз. Менің көз алдымда мәңгілік ол жолдас қой. Келесі бір сурет. Күйеу жолдас дейді, ол жолдас деген бір түрлі. Мынау енді жаңа заманның баласымен біздің дәуір ғана ғой. Не айтуға болады енді бұған? Бір сөйлеммен. Осыны бақытты, бақытты, әрі бақытсыз деп айтайыншы мен. Иә, бақытсыз деп әбден айтуға болады. Мысалы, неге дейсіздер оған? Мына балалар кейін бала күнінде осындай нәрсе істеп едім деп, не нәрсені ойын алатынын мен білмеймін да. Таңертең тұрады, мектепке барады, үйірмеге барады, одан кейін қосымшасына барады, кешке келеді планшет, дала көрмейді, сонда бұлар ой, бала күнімізде осындай садақ жасаушы едік, асық атушы едік деп ауыз толтырып, өміріңде бір ақ рет берілетін балалық шағың туралы ауыз толтырып айта алмасаң, оның несі бақытты балалық шағы оның?
Жақсы. Боқ қалды ғой деймін жаке. Соңғы бір сурет қалды. Жаңа өткізіп жібердім. Мына азамат туралы не айтасыз? Не ақыл айтқан болар едіңіз? Ашуланғанда сөйлемес еш. Әлгі ашуланба, ашуланба, ашуланба деп пайғамбарымыз бір кісіге шүрет кеңес беріп дейді ғой енді. Уақытты бекер жіберме деп ақыл айтатын едім мен. Уақытқа еге бол, уақыттың тізгінін тартып ұста. Уақытты басқарсаң, барлығын басқарасың деп ақыл кеңес айтамын. Рахмет жаке, осылай сіздерге рахмет бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Бір кәсібіңізге табыс, өміріңізге береке тілейміз жаке. Амин, рахмет сіздерге рахмет.